Бәріне сәлем, достар. Бүгін біз перевал үшін тоғайындамыз. Және бүгін қадам клубымен бірге сенбілік өткізетін боламыз. Бізбен бірге процесті көріңіздер. Көріп тұрғандарыңыздай, қазір жинап бастап кеттік. Және кәнекек сұрайық. Бір байқағаным, сіздер деген қоқысты бөлшектеп жинап жатсыздар, иә? Сол туралы айта кетсең. Я лидер. Сәлем, сенің есімің кім? Мен Ербатова Наргизамын, Қадам эко-клубының лидерімін. Керемет, жалпы менің байқағаным бойынша сіздер әр қоқысты бөлшек-бөлшектеп жинап жатсыздар, иә? Соны толығырақ айта кетсең. Біздер перерабатываться ететін заттарды бөлек жинаймыз, яғни ол бізде PET, картон, жестянки и стекло. Біздер осы төрт мусордың түрлерін бөліп жинаймыз, сонымен қатар общий мусор деген болады, оған басқа перерабатываться етілмейтін заттарын саламыз. Рахмет, ал жалпы өздерінің қадам клубы туралы қандай мәлімет айтар едім, жалпы қашан ашылды, бұл ұйым ашылуына не себеп болды дегендей? Қадам эко-клубы 18 апрель ашылды. Бұл эко-клубты ашу себебіміз табиғатқа көмектесу, яғни себебі біздің глобальное потепление болып жатыр. Соған қатысты біздер өзіміздің табиғатқа үлесімізді қосқымыз келеді. Жарайсың, рахмет. Әне, мусордаш. Қарыңдарш, сон жақты көп мусор тіпті ана жерге дейін бар жатыр ой. Сондай оралдың адамдары мүлде вообще ужас. Сөзім жоқ. Мен маса шағы аттыр. Бұл жалпы табиғатты жинауға үлес қосуға саған қандай себеп болды? Өзінің жасындағы сияқты адамдар жинап жатырғанда, өздерінің үлесті қосып жатырғанда, жақсылық жасап жатырғанда табиғатқа, менде қалғым келген жоқ поэтому. Мысалы, мынаны мен қайда салайын? Общий мусорға. Общий мусорға осында кетеді, иә? Ал мысалы, ал пластиковыйларды мысалы басқа жәшік сонда салады ма? Жерді мына қоқыстар көріп жатсың ғой, қаншалықты көп екен. Қалай ойлайсың, әлі қанша жерді керек осының бәрін жинау үшін осы жақты? Мына жерді ма? Иә, жалпы. Екі поход жерет шығар, бәрін әбер жерді жинауға. Күштеріңіз жетеді деп ойлайсыңдар ма? Иә. Бір байқағаным, жалпы қадам клубындағы балалардың жастары 15-14 жас аралығы, бірақ соның өзінде балалардың кәдімгідей ынтасы керемет осылай біздің табиғатқа үлес қосып жатырғанына мен шыны керек өз басым кәдімгідей вау, ашпураш құшып кетті. Наргиз, бүгін қанша пакет мусор шықты? Бүгін 50 мешок мусор шықты. Вау, шаршамадыңдар ма? Кішкене шаршадық, күн ісі. Ал енді көңіл-күйлерің қалай жалпы қазір? Көңіл-күй керемет, себебі қазір біздер пикникке барамыз, содан кейін кішкене шіреміз. Күшті. Табиғатты қорғауға тағы да бір қадам.